Алматы жұрты ұлыстың ұлы күнін жаңбырлатып тойлатты. Жауын-шашын тоқтамаған мегаполистің тұрғындары сонда да алаңға шығып концерт көрді. Әдеттегідей саудагерлердің де саудасы нағыз қызатын күні бүгін бағасына қарап жатқан ешкім жоқ. Ендеше әз наурызда бағаларды сөйлеткен әріптесімнің сюжетін көрейікші. Алматылықтар екі күннен бер наурыз мейрамын дүркіретіп тойлауда. Кешелі бері мегаполисте бір секундта жаңбыр тоқтаған жоқ, бірақ ол халықтың көңіл күйіне еш кедергі келтіріп жатқан жоқ. Өздеріңіз көріп отырғандай, алаңда адам лық толы, қолшатырмен жүр наурыз көжесін ішіп, әншінің әніне билеп, барынша көтеріңкі көңіл күйде. Зонтикті ұстамай тұрмыз ғой жаңбырдың астында немерелермен. Жылдағыдай көктемнің лебі байқалмады Алматыда. Сонда да құжынаған қарашадан бөлек алаңда сауда да қызды. Бүгін әдеттегідей арбасын сүйреген апалар наурыз көжені жауынға қарамай бүшкелеп сатты. Мейрамның сәні осы ақ көже екенін біліп алған, қанша десең де жұрт литрлеп алуда. Наурыз көжеде бәрі бар, ет бар, қамыр бар. Біздің қазақ елі молодец, жауынға қарамай, бәрі концерт құрып, концертті тамашалаватыр. Жауынға қараватқан жоқ біздің қазақ елі. Жауын астында праздникімізді, мерекемізді жақсы өткізіватырмыз. 500-ден сат, 300-ден бар, 200 теңгеден бар. Ал былтыр небәрі 200 теңгеден еді. Дәстүрлі мейрамда ұлттық деп ұлықтайтынның бәрі саудаланады. Мысалы, соңғы кезде трендке айналған тақияның түр-түрі бар. Шебер 300 данасын бір айда тігіп, әрқайсысын 2500 теңгеден сатуда. Ал қара базардағы құны 1000 теңге. Халық өте жақсы алады, өте рахмет. Қазақи оюмен осы деген сұранысқа өте ризамыз. Мысалы, біз міне мынаның шапкілерін мынандай ою тіктік, шапкісін қосып жасадым. Шапанмен қымбат емес, 12 мың. Қалтасы көтергенге қымбат емес, әрине әшекей бұйымның да түр-түрі тұр. Қыштан жасалған небір сувенирлер көздің жауын алады. Олардың да бағалары аспандап кеткен. Қазіргі балаларды құр шармен тәттімен алдай алмайсың. Атқа мінбей кетпей талаңнан 3 минут әрі бері жүру үшін қамданып баруың керек. Аға, атқа міну қаншадан? 2000 теңге. 2000 теңгеден? Былай круг айналып келеді. Құдайға шүкір мініп атыр. Қазір бір 10 адам мінді ғой. Балдарды мінгізіп атыр көбінесе. Одан бөлек күйіз үй тігіліпті, ішіне кіріп шыққан жұрт құр қызықта бәлек. Бұрынғыдай дастархан жайылып, ас берілмеді биыл. Тағы бүркітшілер де жүр мұнда. Әшейін суретке ұстап түскеннің өзіне 1000 теңге сұрайды. Қыранды күнде көрмейтін халық үшін ол да қызық. Ұлыстың ұлы күні, әз наурызымыз құтты болсын, ақ қол болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Осы жыл берекелі жыл болсын бәріміз үшін. Айтпашы, біз тек бір алаңның бағаларымен таныстық. Ал мегаполисте бірнеше жерде әз наурыз тойланып жатыр. Полицейлер рұқсат етілмеген жерде жабайы сауданың көрігін қыздырғандарды қуумен болды. Бірақ бір тыйым болса да артық тапқысы келгендер әкімшілік ұсынған орында сауда жоқ деп мұң шақты. Ештеңе саттырмай, білмеймін ғой балам. Білмеймін, өзінен сұрап балам. Өздеріңізде орын бар дейді ол басқа жерде. Неге мына жаққа келдіңіз? Ол жаққа ешкім бармай жатыр. Алдан қалсын алдасын. Осы жерде болып жатыр ма? Иә. Гүлназия Мирханқызы, Сағындық Нарқов, Еуразия бірінші арнасы, Алматыдан.